мақсат бұл жерде мысалы ойын арқылы сен кәсібіңді ары қарай қалай жүргізу. Жасым 22-де болса да 19 мемлекетте болдым, салонда машина алдым. Менде бір бір түсініксіз бір сұрақтар бар сияқты. Мұң бар десеңіз, ол жаңағы ішкі жақтағы нәрсе ғой. Ел арна көрермендеріне қайырлы кеш. Біз подкаст өз жұмысын бастайды және біз бүгін трансформациялық ойындар туралы әңгімелескіміз келіп отыр. Соңғы уақытта бұл ойын трендке айналды. Яғни көп жастардың ортасында бизнесмендер, психологтар, тіпті кәсіпте жүрген мен деген азаматтардың көбі осы ойын арқылы өзін таниды дейді. Неге бұл ойынға әуес болды? Бұл қандай ойындар? Осы туралы бүгін жақсылап тұрып бір әңгімелесейік деп өздеріңізді шақырып отырмыз. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Керемет. Жақсы ма? Және бағана Айбарша подкастты бастамайыз бұрын айтып отты. Басында біз бір эксперимент дедіңіз ба? Не істейміз андағы? Қолыңыздағы таро ма, карта ма, жоқ әлде бұл сиқыр карталар ма? Жақсы, рахмет. Мынау бізде, мен бағана айттым ғой сіздерге, мак карта деген нәрсе болады. Мак карта. Иә, мак. Маг емес, мак. К. Метафоралы ассоциативті карталар. Яғни әр адамның ішінде, яғни түп санамызда барлығымыздың өзіміздің ішіміздегі өзіміздің позициямыз, көзқарасымыз бар. Біреудікі шығады, біреудікі әлі шықпаған, біреудікі ұйықтап жатыр деген сияқты моменттер бар ғой. Енді мынау Маккартаның атауын мен сіздерге айтайын. Бұл бізде soul, тірі жан, живая душа деп айтамыз. Осындай Маккарта бұл осы өзіңмен кездесу ойынының басты Маккартасы болып саналады. Тірі жан деп аталады. Осындай болады ғой бізде өмірде, иә? Біз бір кезде ойлауымыз басқа, дегенмен әрекетіміз мүлдем басқаша болады. Іші жан дейміз, онымен келіспейді. Иә, бір нәрсені істейміз деп ойлап аламыз да, сол мен осыны істеймін деп мақсат қойып аламыз, әдемілеп. Ой, жазып алады ғой бәрі, январьдан мақсат жазу деген басталады. Соны жазып алады да, бірақ істеп жүрген әрекетіне қарасаң, мүлде басқа нәрсе. Ал өзінің ішіндегі ойы бір басқа, анау қоятын мақсаты бір басқа, әрекеті мүлде бөлек. Сонда үшеуі бір-бірімен үйлеспейді. Ол не дегенді білдіреді? Адам өз-өзімен отношение құра алмағанын білдіреді. Демек осы ойындар арқылы адам өз-өзімен отношение құрады, өзін табады, іздейді, қарым-қатынас ғой. Иә, мысалы бізде өмірде өмірдің өзі өзі қарым-қатынастан тұрады ғой. Адам күн адаммен дейміз, коммуникацияға барлық нәрсе өзі қарым-қатынасқа келіп тіреледі аяғында. Мысалы самооценкадан бастап өзін бағалау дегенді айтады ғой. Оның барлығы адамның өз-өзімен қарым-қатынас құруынан басталады. Енді мына жерде живая душа деген кезде біз қазір осы Маккарталарды алайық. Енді барлығымыз неді? Әр ситуацияда, әр жерде жүргенде біз адам белгілі бір состояниеде жүреді. И сіздер өздеріңізді байқасаңыздар, біз әртүрлі жерде жүрсек, әртүрлі адамдармен кездессек, біздің состояниеміз өзгеріп отырады. Оны біреулер байқайды, біреулер байқамайды. Қазір давайте сіздермен сондай практика болсын сіздер үшін де. И және де бұл кәдімгідей мини ойын. Біз сіздермен подкастқа дейінгі біздің состояниені анықтаймыз. Подкастың соңында. Иә. Подкастың басындағы состояниені, подкастың соңындағы анықтаймыз. Сонда өздеріңіз состоянияларыңызды көріп таңғаласыздар да. А бұл Маккарта не үшін керек? Біздің миымызға всегда нақты цифр, нақты сурет, нақты ауызбен айту керек қой. Ал жан дүниеміз оның бәрін и так біліп тұрады да. Жан дүниедегі сезім, эмоциялар қолға ұсталмайды, көзге көрінбейді. Сондықтан да біз осындай суреттерді құрал ретінде қолданамыз. Миға жеңіл түсіндіру үшін. Ал кеттік Айбарша, көрейікші. Бұл жерде енді бұл ешқандай магиясы жоқ, тек қана магияға, тароға, эзотерияға қатысы жоқ. Кеттік. Бисмилла, алайық. Ал енді мен сіздерге айтып өтейін, менің подкаст басындағы қалып күйім. Қалып күй деп состоянияны өзім алдым. Подкаст басындағы қалып күй, яғни кез келген бір ал. Алдым. Қазір айттым. Жақсы. Нұрбақыт алдыңыз? Алдым. Назерке? Жақсы. Енді? Енді осы картинаға бәріміз қараймыз. Ой, өзіме анау түсі ұқсайтын бір қыз. Картинаға қарайсам, мен сіздерге жалпылама сұрақ қоямын. Сол бойынша қысқа нұсқа 2-3 сөзбен ғана фиксация жасап кетесіздер. Картинадағы адамға қарайсыздар. Адамның көңіл күйі қандай, сіз андай миымен құрастырып айтпауға тырысыңыз, максимально ішкі ощущенияға сүйеніп сөйлейсіздер, жақсы ма? Мына картинаға қарағанда сізде бәрібір ішіңізде бір тәніңіздің бір жерінде бірдеме болады, соған мән бересіздер. Оның барлығы түпсаналық процестер қосылады. Яғни ми қорғана бастайды, соны айтасыздар, жақсы ма? Мысалы мен мына картинаға қараған кезде адамға қарайсыздар, адам қандай көңіл күйде, адам не сезініп тұр. Сіз мына картинаға қарағанда қандай ощущение болып тұр сізде? Соны ғана қысқа нұсқа айтыңыз. Мысалы менде
бір андай жылулық болып тұр. Мына жерде енді көріне ма сіздерге? Құшақтап тұр бір итті де. Жануарды. Жануарды құшақтап тұр. Андай жылулық қыз. Иә. Жылулық бір состояниесі болып тұр. Андай адамға бір қолдау білдіріп жатқан, адамға бір камера көрсетіңізші, иә? Осылай көрсетіңіз. Осындай. Сол жылулық деп айтсам болады. Шынмен сондай болып тұр. Ал қасындағы аң, құс, ит, жануар қалай сізге? Ол кішкене мұңайып тұрған сияқты мен ойымша. Мұңайып, маған бір андай көмектесші деп келіп тұрған сияқты. Мен содан кейін құшақтап көмектесіп жатқан сияқты. Көмек бергіңіз келеді иә сонда? Назерке сізді көрейік. Менде әдемі қыз, әйел адам бейнеленген. Қолында бүркіт. Қолында бүркіт. Қырақ ішінде әйел адам болса да, өзінің өжет әйел екен. Менде енді ішімдегі состояние қазір андай мужской кішкене характер бар да. Яғни бұл сіздің табиғатыңызға сәйкес келетін сияқты деп ойлайсыз ғой, иә? Иә, солай. Бүркіт туралы не айта аласыз? Бүркіт сол мықтылықтың белгісі. Алда енді мен кәсіпкер бизнесмен болғандықтан, осындай қырағылық. Бұның барлығы бір анау гипноз сияқты болып көрінбей ма? Мәселен, сіз өзіңізді көргіңіз келіп көріп тұрған жоқсыз ба? Жай ғана суретпен қыз ғой ол жерде тұрған, бір қызбен бүркіт қана тұр ғой. Неге соны өзіңізге байланыстырып жатсыз? Енді өзімнің ішкі ең бірінші көргенім сол болып тұр. Болмысыңыз көргіңіз келеді, иә, өзіңіз ішкі ашынасы. Енді менде мынау қара қыз. Маған ұқсастығы бұл қара. Бұл қара қыз. Бірақ қара қыз қанша сұлу әдемі болып тұрғанымен бір ішінде бір уайымы, бір көзінде бір бір түсініксіз бір сұрақтар бар сияқты. Менің жеке өзім көзқарасым өзіңе қараған кезде, бірақ менің ішкі ашынасым ондай емес, бірақ мынау қыздың ішкі ашынасы осы қыздың бір болмысында сондай бір дүниені байқадым. Көбелек туралы не айтасыз? Көбелекті байқамадым да бастапқыда. Мен басында ойладым, ол жай ғана шашында тұрған бір бантик па, жоқсы. Бізде ер азаматтар көп мән бермейміз ондайға, иә? Қараңыз, көрдіңіз ба? Мен сөйтіп қана қарадым. Болды. Енді қызығын қараңыздар, мына жерде адамның бейнесі ол қазіргі сіз боласыз да, сіздің состояниеңіз, адам состояниесі. Ал анау қасында тұрған аң, құс, иттің состояниесін қарайсыз, ол сіздің ішкі жаңағы түпсаналық деңгейіңіз. Түсіндіңіздер ме? Яғни 100% сәйкес келе ма сонда? 100% деген нәрсені мен айта алмаймын, оны сіз біліп отырсыз, сәйкес, сәйкес емесін мен өзім біліп отырмын. Мына кісі өзі біліп отыр, сіз де. Әркім өзі біледі. Иә, мысалы сіз жаңа гипноз сияқты емес па деп түрлі-түрлі факторларды көрсетіп, сізде қорғану процесі уже сработал. Сіз, яғни, сіздің миыңыз максимально сізді қорғап жатыр да, көрмей қой, сезбей қой, жаңа көбелекті байқамаудың өзі не туралы мысалы, иә? Көбелекті сіз байқамадыңыз, яғни мүмкін сіз ішкі дауысыңызға құлақ түрмейсіз, елемейсіз мүмкін. Олмен де байланысты болып тұр. Бұл енді мен келтіріп отырған, былайша айтқанда менің фантазиям деп сөйлейміз енді бізде. Менің фантазиям, ал қаншалықты шын өтірігін сіз ғана білесіз да? Оны ашып айту, айтпа, ол менің еркімде. Әрине, сіздің еркіңізде. Жалпы бұл трансформациялық ойындар деген қайдан бастау алған? Жалпы не үшін керек бұл ойындар бізге? Назерке, сіз өзіңіз ойнайсыз ба ойындарды? Иә, мен кәсіпте жүргендіктен, бізде енді Астана қаласында тек қана әйелдерге арналған кәсіпкерлер орталығы бар. Сол кәсіпкерлік орталығында өзім тұрамын. Сол жерде осындай ойын жүргізетін Жанат деген ханым бар бізде. Сол кісі постоянно өткізіп отырады. Ресторандарға, иә, ойындарға өткізіп отырамыз өзіміздің арасында 10 шақты қыз, 5-6 қыз. Ну, жиналған сайын өткізіп отырамыз. Кэш флоу осындай маккарта ойындарын өткізеді. Бұл жерде мысалы ойын арқылы сен кәсібіңді ары қарай қалай жүргізу. Иә. Сол ойын арқылы шешіледі барлығы. Кәсіпкерлерге бұл ойын аса маңызды. Маңызды, иә. Сіз өзіңізге несімен көмектесті? Мысалы мен ең бірінші ойнаған кезімде, күздің кезінде ойнадым. Менде бизнесімде кішкене қиындықтар болды, иә. Және өзімнің бірнеше қалауларым болды. Бизнесті басқа жағынан бастағым келіп жүрген жұмыстар болды. Және осы ойынды бастаған кезде мен запрос қойдым. Осындай нәрселер ашқым келеді, осындай нәрселер алғым келеді деген сияқты. Соның арқасында осы жақында мен өзімнің турагенттігімді аштым. Және шетелге шыққым келеді деп армандайтын, Қытайға барып келдім жақында. Яғни бұның барлығы сіздің жеке пікіріңізге салсақ, осы ойындар ортаның әсер етуімен. Иә, ойында мысалы сіз, мен бірнеше нәрселер үйрендім мысалы сол ойында. Акциялар сатып аласың, қалай өмірде жүру керек, соны ойын арқылы көресің да, соны өзіңнің өміріңде істеп көресің соны. Бұл яғни ойында риск жасай бересің. Ойында риск жасай бересің. Ал өмірде сол саған көмектеседі. Иә, тура солай. Керемет. Нұреке, мен де ойнадым.
кеш флоу, яй деньги, мына жақтағы кейбір ойындарды ойнағам. Мен 3 жыл бұрын ойнап бастадым. Басында шын айтқан кезде сенбедім мүлдем. Мына бұл ойын қалай ол, әшейін ғой, өтірік шығар ол. Енді біз мектеп кезде карта ойнап үйреніп қалғанбыз ғой. Енді мына ойындар шынымен сен өміріңе әсер етеді деген кезде басында сенбедім. Бірінші ойын ойнап көрдім. Кішкене әсер еткендей болды. Одан кейін қызығып қайта-қайта ойнай бердім. И қазіргі күнге дейін уже мысалы кеш болды 100 рет па ойнап тастаппын уже. Енді 3 жыл бұрын мен өмірім вообще басқа едім. Қазір өзгерді. Уже 19 мемлекетте болдым. Үй алдым, машина алдым. Мынау ойын ойнаған кезде сен қателесесің, көресің, өзің қателіктерін көресің де, алдын ала сен өзі өмірде ол қателіктерді жасамауға тырысасың. Сол жағынан маған қатты көмектесті. Сол кезде бұл ойынның пайдасы соншалықты, сіз осы ойынның себепкер болуымен осы ойынды ойнап жүріп, сіз пәтер, көлік, шетел аралап, тікелей сіз ойынға жүктеп қойдыңыз ба? Ойынға, әрине, ол тек ойынға емес, ойын жай ғана себепші деп айтсам болады. Ол жақта әрекетің бар, еңбегің бар. Ойында сен ойын екенін түсіндірасың да, ода ойын деп рисковать ете бересің. Қорқпай қадам барып баса бересің. Сонда ана жерде рисковать еткенің үшін сен бірнеше ақша үй аласың да ойынның ішінде отырып. Соны сосын оны өмірде жасап көрсем қалай болады деген кейбір кезде ойлар келеді. Сол жағынан маған көмек. Бұл халық түсінбеуі мүмкін ғой, мынау не ойын деп ше. Оны ойнап көрген кезде түсінеді да негізі. Бұл жалпы құмар ойын емес па негізі? Бұл қашан келді біздің елімізге? Жақсы, жаңа мен Назерке ханын тыңдадым, Нұрбақыт мырзаны тыңдадым, иә. Айтып жатыр ғой, ойында риск жасай бересің, сосын оны өмірде жасап көресің деген. Мынандай момент қой. Сіз ойын барысында, мысалы, мынау жалпы трансформациялық ойынды ойнаған кезде адам өмірде қалай әрекет жасайды, қалай ойланады, тура соны қайталайды емес па? Сонда адам өз-өзіне сырттай, яғни сіз жоғары шығасыз, өзіңіздің қалай әрекет жасап жатқаныңызды көресіз. Модель поведения жизни дейді ғой, соны көресіз. Өмірде қандай сіз сценариймен өмір сүріп жатсыз, қандай сенім нанымдармен сіз өміріңізді құрып келе жатырсыз, немесе осыған дейінгі нүкте, мысалы сіз қазіргі нүктеңізде тұрсаңыз, сіз одан бұрын бірдеме жасадыңыз ғой енді. Соның бәріне, былайша айтқанда, самоанализ жасайсыз, сонымен қатар тұнып тұрған психоанализ ғой енді бұл деген. Мысалы мен басқа ойындарды білмеймін, мынау свидание с собой мен жаңағы өзіңмен кездесумен осы фикс ғылыми психологияға негізделіп жасалғандықтан тұнып тұрған психоанализ деп айтам. Психоанализ дегенді тоже екінің бірі жасай беруге ол батыл бармайтын нәрсе мысалы үшін. Яғни адам ойын барысында сіз риск жасайсыз, тәуекел жасайсыз, ананда мынанда істейсіз. Риск жасаған кезде біздің түпсанамыз не деп ойлайды? Дәл қазір болып жатыр деп ойлайды. Міне, ключевой момент осы. Дәл қазір мен дәл қазір мен машина алайын деп жатырмын, дәл қазір шетелге кетейін деп жатырмын, дәл қазір осындай екі-үш кәсіп ашайын деп жатырмын деп тұрсана ойлайды да, бүкіл сіздегі травма дейсіз ба, блок дейсіз ба, бәрін шешіледі. Соны шығар келеді, яғни судың бетіне қалып шыққан сияқты болады ғой. Сіз сол шыққан нәрсемен проработкасын жасап, ойын барысында жұмыс жасайсыз да, соны фиксация жасап бекітесіз. Бірақ онымен бітпейді. Ойыннан шыққаннан кейін мен осознать еттім деп инсайтқа тойып жатып алмау керек та. Барасыз да жасайсыз. Иә. Ал енді ойын барысында сіз шынымен де не жасау керек екені сіздің ішіңізден жауаптар келеді да. Мен мына жерде отырып алып, Назерке сен сөйтсең бүйтесің, Нұрбақыт үйтсең үйтесің, сізге бүйтсең үйтесің деген нәрсе айтпаймын. Мен сіздерді бағыттайым. Жаңағы түпсана мен сананың арасындағы субъективное мнение, объективное мнение деген болады. Кейбір адамдар субъективна жатып алғанда кіріп алған болады. Ол мысалы уже дұрыс емес та. Айбарша, сіз осы ойындарды Қазақстанға қай уақыт алып келдіңіз? Жалпы біздің елімізде осы ойынмен ойнайтын азаматтар саны қаншалықты көп? Сіз ойын практигісіз. Мен ойын практигімін. Мен өзім инновациялық психологпын. Психологсыз. Инновациялық деп айтатын себебім, мен әртүрлі жаңашыл әдіс тәсілдерді көп қолданамын да. Әсіресе осы трансформациялық ойындар бойынша. Осы бойынша сіз негізі көп тәсілдерді қолданасыз. Иә, иә. Қашан келді бұл біздің елімізге шамамен? Енді мен өзімнің трансформациялық ойындарға келуім 2021-де болды. Ал одан бұрын мына ойынды шығарған біздің автор, менің өзімнің жағы тәлімгерім Бақытгүл болат деген қазақ әйелі, ол кісі уже 10 жылға таяу уақыт зерттеген, биыл 9-шы жыл болады шатаспасам. Ол кісі өзі ең алғаш рет осы ойындарды ойнап, түрлі-түрлі ойындарды көрген, оның ішінде жағы эзотерика бар, магиялық ойыны бар, бәрін көріп, осы ғылыми психологияға негізделген осы ойынды сол кісі ойлап тапқан. Шамамен біздің елімізге сол кезде 2020-шы жылдары келіп бастады ма бұл, одан ерте болды ма?
одан ертеңді 10 жыл бұрын деп айта берсеңіз болады. 10 жыл бұрын деп айта берсеңіз болады. 10 жыл бұрын сіздің осы ойындар болды ма? Ол кезде тек қана орысша болатын. Даже мен Қарағандыда 2021 жылы іздеген кезде тек орыстар. И то ол жерде эзотерикалы бір түрлі болады да енді. Содан кейін мен өзім іздене бастадым. Ізденіп жүріп мен жаңа орыстардың вебинарын көресің. Мен бір нәрсені алғанда жақсылап зерттейтін бар да. Сөйтіп орыстардың вебинарын тыңдап, шешім қабылдауға ойлап жүрем. Сөйтіп жүргенде жаңа Бақытгүл Болаттың ойыны шығады алдымнан. Сон қазақ әйел ойлап тапты дейді. Мә, бұл қалай қазақ әйел ойлап тапты деп енді отандық өнім деген сөз бір бүйрегін тартып тұрады ғой бәрібір де. Барайын көрейін. Иә. Содан мен Бақытгүл Болаттан сұрап, осы екі ойынды содан бастап өзім жүргізіп келе жатырмын. Назерке көп пе? Қатарларыңызда ойнайтындар? Иә, көп. Қанша адам шамамен? Біз енді маңызды әйел орталығында 30 әйел бар. Солар ресторанға жиналған сайын. Айына қанша рет ойнап тұрасыздар? Айына бір рет. Бір рет. Ал бұны сіздерге бағыт-бағдар беріп, бағанағы ойынды ұйымдастырып отыратын жеке? Ұйымдастыратын, жаңағы Айбарша ханым сияқты бізде Жанат деген ханым бар. Ол кісінің қызметі қанша? Ол кісі кезінде қазақ тілі әдебиет пәнінің мұғалімі болған. Қазір осындай трансформационный ойындарды қазақ тіліне аударып, соны жүргізіп жүр. Соны Қазақстанда дамып жүрген бірден бірі, иә. Енді ол жерде міндетті де сіздер кәсіпкерлер, кәсіпте жүрген қыздар өздеріңіз бір-бірлеріңізбен тәжірибе алмасасыздар, әңгімелесесіздер, деп айтқан кездегі мынау энергия алмасу деп айтады. Жалпы қанша құны бір ойынның? Қаншадан шығарасыздар ортадан? Бір ойынның құны, кэшфлоу, например, 10 мың теңгеден адам басына. Адам басына 10 мың теңгеден. Сіздер шамамен бір 20-30 адам жиналасыздар ма? Оны тек 10 адамға дейін ойнаса, жақсы болады. 100 мың, бір ойын 100 мың теңге тұрады. Ол қазіргі нақтағы жақсы баға ма, Нұрбақыт? Енді сіздердің ойындарыңыз қалай? Біз сол 10-15 мың теңге, 6 адам ойнаймыз. Сол примерно 60-70 мың теңге ба. И соңында разбор жасап береді. Негізі жақсы, жаман емес. Қатты қымбатты емес, қатты арзанды емес. Жалпы жарайды, бағасы түсінікті. Жалпы бұл тенденция, бұл ойындар бізге керек пе қазіргі уақытта? Бұл ертең бір тәуелділікке... Адамның ниетіне байланысты деп ойлаймын. Біз кәсіпте жүргеннен кейін, психологияны зерттегеннен кейін бұл ойын ниетіміз дұрыс, өзімізді таниық, өзімізді көрейік, өзіміздің қандай минустарымыз бар, плюстарымыз бар деген ниетпен ойнағаннан кейін бізге бұл ойын пайдалы болады. Сол үшін ниетке де байланысты деп ойлаймын. Ал егер де сен просто бұл ойын қандай екен көрейін деген ниетпен болса, онда ол пайдасы болмайды деп ойлаймын да. Яғни бұл ойынды ойнамас бұрын бірінші адам өзіне сұрақ қою керек. Сұрақ қою керек. Бұл қандай менің запросым бар, ниетім қандай, бұл ойыннан мен не алғым келеді деген сияқты сұрақтарды қойған кезде адам түсінеді да, и ойын ойнап жатқан кезде оған пайдасы басқаша бөлек бола бастайды. Жай көре салайын, мен де қатыса салайын деп келу ол қате. Қате. Олай келген... Олай да келетін адамдар болады. Кейін ұнатып кетуі мүмкін. Қараңыз, олай келгендердің көбісінде енді мен көрген бойынша, мен тәжірибемен айтайын, көре салайын, не ойын екен соншама деп келеді ғой. И келген кезде бәрібір де түпсанадағы нәрселер шығады ғой. И ол адам көре салайын деп келген ниетпен келді, ананың түпсанасы қосылды, түпсанасынан шыққан нәрселерді ол көтере алмай қалуы да мүмкін да. Мысалы мен ауылда алдында бір досым алып келдім ғой, давай ойнап көрейікші деп ше. Мысалы ол балаға вообще өтіп кетті да. Ол қызық емес болды, иә. Сөйтіп маған ренжіп қалған. Өйткені оны сіз алып келдіңіз ғой, ол өзі шешім қабылдап келген жоқ қой. Жалпы адам тұлғалық даму, өзін өзі есту, өзін өзі дамытуға өзі шешім қабылдап бару өте маңызды. Өзі ізденіп, көріп, қарап келген адам бұдан нәтиже табады. Әрине. Ал бұл заңды ма бұл ойындар? Әрине заңды. Мысалы мынау екі ойынның да өзінің заңды құжаты бар. Мысалы андай дінге қарсы ойындар жоқ па? Мысалы соны ойындар көп қой, мысалы неше түрлі ойын бар, бағана қанша 2-3 ойын тұр да. Мысалы Қазақстанда бір қанша көп қой. Иә. Енді шынымен де қазір трансформациялы ойындар көп, және де сіз басында айттыңыз ғой, трендке айналды деп. Трендке айналған, енді мен мысалы мына ойындарды тренд деп қана қарамайды екенмін. Тренд болғандықтан жүргізіп жатқан жоқ екенмін. Тренд дегенде мен таңғал отырмын, неге тренд деп айтады деп. Бұл жалпы құрал ғой. Бұл құралды сіз қай заманда да, қай уақытта да аласыз да қолдана бересіз. Ол трендтен кетіп қалды деген сөз жоқ бұл жерде. Қайта мына ойын практика, игра практика мамандығы, ол болашақтың мамандығы негізінде. Жоқ, тренд деген сөзіміз біздің. Ол бір белең алып кетті деген бағытта айтқымыз келіп отыр. Негізі белең алып кетті ғой. Яғни көп ойнап кетті қазіргі орталар. Сол үшін біз бұл тақырыпты көтеріп отырмыз.
Және бір сұрақ, дінде жүрген азаматтар жалпы сіздерге көп келе ме, ойынға қатыса ма? Енді орамалдағы қыз келіншектер, намаз оқитын жігіттер бар. Демек, бұның дінге ешқандай қарсылығы жоқ. Бұл дамуға, өсуге, өнуге арналған ойындар. Иә, иә. Мына жерде қандай ойындар ортамызда қазір? Қазір мына жерде свидание с собой, өзіңмен кездесу деген ойын. Өзіңмен кездесу. Бұл терапиялық ойын. Яғни адам өзінің бір ішкі күйзелістерімен жұмыс жасайды. Біз енді травма деп айтып жатады ғой, психотравмалар дейміз енді психология тілінде. Қазір травма деген тоже көп айтылады ғой. Сол моменттермен жұмыс жасайды. Яғни сенім-нанымдармен жұмыс жасайды. Өзіңмен кездесу ойына сіз келесіз де, қандай запросыңыз бар деймін. Сіз өзіңіздің запросты айтасыз. Мына кісі өзінің, әркімнің әртүрлі запросы болады. Сосын әркім өзінің запросын қояды да, сосын мына кубиктарды иіретін мысалы. Мына жерде көріп тұрсыздар ғой, бізде 6 сектор, қосымша 1 сектор. Сіз сәл осылай сөйлей беріңіз, осылай. 6 сектор көріп тұрсыздар, иә? Енді мына жерде бір кішкентай мен қазір мысалы, мен бір кішкентай кубик пен үлкен кубикті былай лақтырасыз, лақтырдыңыз мысалы үшін. Бір кішкентай кубик пен үлкен кубикті лақтырдым. Лақтырасыз. Үлкен кубик 5 болып тұр, 5-ші 4 болды. 4 болып тұр. 5-ші секторға, 4-ші секторға түстіңіз, және де кішкентай кубик 2 болып тұр. 4-те 2. Мысалы, мына жерде 2 қандай архетип тұр, соған королева болу керек, иә? Королева. Архетип. Енді қараңыз. Мынау ойындарда көбінесе жағы әйелдерге қатысты терминмен айтылған. Енді мен сізге ер адамға жүргізіп отырғандықтан мен сізге айтам. Кез келген адамның бойында біздің ішімізде субличностьтар бар. Субличностьтар деген ол таланттарға жауап беретін бізге, біздің ішкі жақтарымыз. Енді мына жерде 4 архетипті адам өзінің бойында соны танып, сол архетиптармен үйлесе білсе, отношение, коммуникация құруда қатты қиналмайды. Әйел адам болса да, ер адам болса да. Мысалы, мына жерде жазылған девочка, королева, хозяйка, любовница деп. Ол деген қазақша айтқан кезде енді түсінікті. Ал ер адамдарға келгенде жаңағы ішкі кішкентай мальчик болады. Сіз ер адам болғандықтан. Содан король, содан кейін жаңағы хозяин, одан кейін любовник дейді. Маған жарайды, король деген түсті. Енді қалай болады ол? Сіздің король ішкі король жағыңыз қандай екенін сіз мына жерде танисыз. Яғни, мысалы, Жансерік Мырзаның ішіндегі король сау ма, былай грубо айтқанда ауру ма екенін сіз көресіз. Мысалы, көбінесе ішкі королі сау емес адамдар, ішкі король сау емес адамдар тиранствомен айналысады, абьюзерлікпен айналысады, жаңағы андай сау емес конкуренцияға түседі. Конкуренция жақсы, егер ол сау, адекватты болса. Жаңағы түпкі айналысына келгенде сут ниетте ғой, көрдіңіз ба? Сонда сіз мына ойынды ойнап отырып, өзіңіздің қандай ниетте өмір сүріп жүрген адам екеніңізге жауап аласыз. Жасап, жауап алып шығасыз. Жалпы... ол жауаптың бәрі сіздің ішіңізден шығады. Ойыннан шықпайды, менен шықпайды, өзіңіздің ішіңізден шығады. Трансформациялық ойындар, менің түсінгенім бойынша, бұл адам өзін өзі іздеу, өзін өзіне анализ жасау, өзін табу, бұдан кейін даму жолдары. Тану десек дұрыс болады. Енді іздеу арқылы өзін тауып алады ғой, енді содан кейін танып бастайды өзін. Және бизнесте жүргендер бағана неге барады? Өйткені бұл рискті емін-еркін алдын ала көруге де өзін септігін тигізеді. Ал енді шығармашылықта жүрген адамдар көп келе ме? Ойнай ма шығармашылықта? Мәселен, Нұреке, сіз продюсерсіз ғой. Иә, көп келеді. Себебі шығармашылықта да бәрі күшті деп айта алмаймын. Ол жақта да сенде қиындықтар болады, көңіл күйің түскен кездер болады. Сол кезде бір ойнап, өзінің қандай минустарың бар екенін, қандай установка бар екенін көріп, ей, ары қарай сен сонымен жұмыс жасауға көмектеседі де. Мысалы, мен өзім жиі ойнап тұруға тырысам. Айына бір рет немесе екі рет ойнап тұрам. Сол кезде мен уже алдын ала жаңағы көңіл күйімнің дұрыстауына өзіме жұмыс жасай бастаймын. Жас ерекшелік. Жас ерекшелік. Кімдер ойнайды? Өзім мен қатарлас, 18 бен бір 30 жас аралығында деп айтсам болады. Солай ма? Енді мен ойын жүргізіп жүрген адам ретінде айтам, 18 жастан бастап өзі шешім қабылдап келетін адамдар ойнайды ғой. Мысалы, мен Қарағандыда Кемел жастар деген жаңағы жас өспірімдер орталығы бар. Жас өспірімдерді дамыту орталығында мен сол жерде фикс ойынын өткіземін. Бірақ жас өспірімдерге, балаларға ойнатқан кезде олардың сезім эмоциясын қозғамайсыздар. Яғни оны қозғауға болмайды. Біз балаларға жалпы үйреткенде нені үйретеміз? Аналитикалық анализ жасау қабілетіне үйретеміз, дедукциялық ойлау, логикалық ойлау. Сұрақ қою арқылы, түрлі-түрлі задачалар беру арқылы балаларды аша түсеміз, болды. Сезімдеріне кіруге болмайды, өйткені бала үшін кім жауапты? Тек ата-ана.
Жақсы, жас ерекшелігін айтыңызшы, сіздерге көп келетін шамамен орта жас ерекшелігі. Орта жас ерекшелігі менде сол 18-ден бастап, 18-ден? Жастарда көп келіп жүр қазіргі таңда. Менде шыны керек ең үлкен ойын ойнаған адам пенсиядағы адамда ойнатты менде. Түрлі-түрлі клиенттер, иә. Ал енді в среднем алған кезде 18-бен 35-ке дейін ғой. Негізі көбіне 18-ден 35 жас аралығындағы азаматтар. Ал енді жеке өз тәжірибемде пенсионер кісілерде ойнаған. Түйін, жарайды. Бағана енді біз подкастқа дейінгі пікірімізді тыңдадыңыз. Подкасттың соңындағы пікірімізді тағы бір айтып өтейікші. Сіз не айтқыңыз келіп отыр? Не істейміз енді? Енді біз подкастқа дейін жаңа қалып келеріміз көрдіңіздер ғой, состояние. Енді қазір подкаст соңындағы тағы да таңдаймыз. Өзімізге айтып, подкаст соңындағы менің состоянием дейміз. Мен шынды айтайын ба? Бағана мен көбелікті көрмеппін. Мынаны көрдім, мен бірақ мұны заколка немесе матик деп ойладым. А мынаны мен көрмеппін. Енді байқап отырсыз. Енді байқап отырсыз, себебі сіздің миыңыздағы барьерлер кетіп жатыр да, сіз уже анығырақ қарап жатырсыз. А сіз бағана айтып отырыңыз ғой, бұл гипноз сияқты емес па, ана бүркітпен қыз ғой деп мысалы айтып отырыңыз ғой. Ол біздің защита ғой, защита барлық адамда ғой, ол нормально. Подкасттан кейінгі. Подкасттан кейінгі маған түскен сурет бұл. Кән сөзі қойғандай. Өте нәзік қыз, және оның қолында қоянды ол құшақтап тұрған қыз. Жай қыз емес, қоянды әдемі қыл құшақтап тұр. Яғни әдемі қыл құшақтауды байқаватсыз. Мен яғни енді кішкене ішкі мынау барьерлерімді, ішкі кедергілерімді жойдым, және қазір мен андай бір нәзіктікке назар салып отырмын, нәзіктікті көріп отырмын. Солай ма? Иә. Жақсы. Сіздер қандай көр? Сөйтейік. Сіз уже атыңызға мініп алдыңыз ғой, сіз мықты тұрдыңыз. Бағана бүркітпен тұрдыңыз ғой сіз. Өте қысқа. Назерке. Бүркітпен тұрдыңыз ғой бағана. Не істеймін, қалай деп. Сіз уже атыңызға мініп алдыңыз. Енді сіз шабасыз, құдай қаласа. Кәсібіңіз өрлейді. Дамиды. Сіз өзіңіздің метафораны айтып, ол кісіге навязываетесіз свой. Аймаша ешкімге сөз бермейді, қараңызшы. Жоқ, мысалы ойынды жүргізгенде осылай жүргізетін адамдарда мысалы байқау керек. Яғни өзіңкін мына суреттегісі өз ойыңызды айтыңыз. Сіз өзіңіздің метафораны ойын бірсіз. Мына жерде басқаша ол мүмкін. Ал айтыңызшы, сіздің ойыңыз қандай? Мен сіздің ойыңызға сәйкес келетін сияқты қазір. Менің ойым мысалы қазір аттың қыздың түрі. Енді мен қазір енді бірнеше бизнесім бар ғой. Иә. Сол бизнесімді тапқан табысымды ешқандай жүргізіп жүрген жоқпын да. Жазып жүрген жоқпын, ештеме істеп жүрген жоқпын. Соның барлығын жазып, дұрыстап жүйелеу. Одан кейін атпен шабу. Иә. Жүйелесем, одан сайын бизнесім өрге тасыңыз өрге домалайды. Тасым өрге домалайды. Мына жануар мен адамның балансын қараңыздар. Екеуінің қарым-қатынасы қалай ощущается сіздер? Мынау күшті, бірақ мынау қоянның көзінде әлде де мұң бар сияқты. Мынау көзінде мұң бар, мынау қыздың көзінде. Мына қоян әлі бір разы болмай тұрған сияқты құшақтағанда. Ол да көзін жұмаса алмай ма? Ол көзін жұмбайды. Енді мұң бар десеңіз, ол жаңағы ішкі жақтағы нәрсе ғой. Енді мына менде қыз тұр. Андай тыңдап отқан мынау жираф қой, иә, керік. Жираф бір иіліп тыңдап тұрған сияқты да, ана қызды ше. Ана қыз бір өкпелеп бір тыңдап тұрған сияқты. Сіз өзіңіз навязывать етіп жатырсыз. Сіз олай айтуға тиіс. Болмайды. Жарайды деп тыңдап, андай не еді бір. Жақсылап тыңдап тұрған сияқты. Яғни, анау тыңдап тұр, анау айтып тұр ма? Қалай? Так. Мынау қыз тыңдап тұр. Мынау бірдеме деп айтып жатқан сияқты. Бір уақыт айтсаңызшы, мен білмеймін ғой бұл неге айтып жатқанын. Жоқ, енді сіз айтып жатқан кезде негізі не туралы екенін сізде іштей келіп отырады да жауаптар. Және де түсінген инсайттарыңды міндетті түрде әрекет жүзінде қолданатын болсаң, шынымен маған да нәтиже берген, и басқа халыққа да нәтиже береді деген ойда. Қандай нәтиже берді сізге? Мысалы, мен осы ойындар арқылы өзімнің жаңа минус плюстарымды анықтап алу арқылы шетелдерге шығуға уже тәуекел жасай білдім. Соның арқасында уже 19 мемлекетте болдым. Жасым 22-де болса да 19 мемлекетте болдым. Салоннан машина алдым. Үй алуға әрекет жасадым. Мысалы, кешфлоу деген ойын ойнадым. Сол жақта үй керек екенін түсіндім өзіме. Бір жаңа ата-анам да айтады, үй ал деп ше. Маған үй қажет емес қой деген сияқты оймен жүретін, бірақ ақшаны сақтау үшін үй алып қойын деп, үй алуға да әрекет жасап, алаң қаламен осы жылы үйге болдым десем де болады. Тіпті нәтижесі өте жақсы. Әсіресе қазақтың ер азаматтарын айтқым келетін еді, психологиядан қорқудың қажеті жоқ.
психологияны мойындамайым деп кеудені керіп мұрынды аспанға шерудің қажеті жоқ та. Просто өзіңізден қашпай, өзіңізбен жұмыс жасаңыз деп айтқым келеді. Жақсы, әріптестер, қадірменді спикерлер, көп рахмет. Бүгін біз жақсы тақырыпты, керек тақырыпты қозғадық. Енді бұның ара жігін ажыратып, өзіңізге керегін таңдау, көрерменнің өз құзыретінде. Сол үшін біз ешкімге ешқандай нақты тапсырма, нақты бір ұсыныс бермейміз. Біздің мақсат тақырыпты көтеру, талқылау, айту. Ал таңдау өзіңізде. Ел арнада, ел аманда қайта жүздескенше, сау болыңыздар.